Намысы бар жігіттің нар күшіндей күші бар. Намысы жоқ жігіттің намыспен не ісі бар. Тозған қазды топтанған қарға алады. Ынтымақ түбі игілік, тірлік түбі бірлік. Ағайын тату болса ат көп, абысын тату болса ас көп. Адам мен адам арасы аспан мен жердей. Ақсақ қой түстен кейін маңырайды. Айтқызған жамандықтың белгісі, қамшылатқан шабандықтың белгісі. Батыр мың қол бастайды, шешен тар жерде сөз бастайды. Алты ұл тапқан ананы ханым десе болады. Сыйласа білген адамды жаным десе болады. Ақ шашты ана жастығым балам дейді. Ақылды бала ай күнім анам дейді. Дос ажарың, жолдас базарың, азаматпен дос бол, қадіріңді біледі. Айрылғысы келген дос аяулыңды сұрайды. Айрылар дос ердің артқы қасын сұрайды. Айрылмастай досыңа қайрылмастай сөз айтпа. Төркін десе қыз төзбейді, көкпек десе түйе төзбейді. Інісі бардың тынысы бар, ағасы бардың жағасы бар. Бұлбұл гүлзарын сүйеді, адал адам отанын сүйеді. Ғылым теңіз, білім қайық. Ана тілің 60 тілге татиды. Ана сүті бой өсіреді, ана тілі ой өсіреді. Анам берген туған тілім, атам берген құрал тілім. Адам бір-біріне қонақ. Адам қайғысы, заман қайғысы. Ат жақсысын мақта, адам жақсысын жақта. Әкесіне қарап ұлын, шешесіне қарап қызын таны. Нөсер алдында найзағай ойнайды. Адамның табиғатсыз күні жоқ, табиғаттың оны айтар тілі жоқ. Алтын ұяң отан қымбат, құт берекең атан қымбат. Аймалайтын анаң қымбат, асқар тауың әкең қымбат. Боранды күні ит пен бала құтырады. Туған жердің ауасы да шипа, туған жердің жуасы да тәтті. Туған жердің күні де ыстық, түні де ыстық. Туған жердің тасы да таныс. Нан тамақтың атасы, ынтымақ көптің батасы. Дәнді шашпа, нанды баспа. Жұт 7 ағайынды, жиенім 8. 7 атасын білмеген ол жетесіз. 7 атасын білген ол 7 жұрттың қамын жер. Өзін ғана білген ол құлағы мен жағын жер. Әуелгі байлық ден саулық, екінші байлық он саулық, үшінші байлық ақ жаулық.
Батыр ортақ, бақ жалқы. Кітап алтын сандық, іші толған қазына құт. Оқы, оқы, ойыңа тұт. Аузы жабылмайтын адамның ішінде түк те жоқ. Ақылды адам ойын өзгерте алады, ал ақымақ адам ешқашан өзгерте алмайды. Ақымақ кісіні мақтасаң, ақылынан айырылады. Ақылды кісіні мақтасаң, көп ойланады. Біреудің ақымақтығы бізді ақылды етпейді. Ақылды адам үйренуді, ақымақ үйретуді жақсы көреді. Ақылды адам өзінен де жетік адамды жалдайды.